Қызылорда облысының денсаулық сақтау саласы екі бірдей жылжымалы медициналық кешенмен толықты. Құны 1 миллиард теңге болатын бірегей техниканы алуға Қазақстан халқына қоры қаржы бөлді. Заманауи медициналық қондырғылар қатерлі ісік ауруының алдын алуға мүмкіндік бермек. Қатерлі дертті дер кезінде анықтайтын кешен Жапонияның озық технологиясымен құрастырылған. Онда емдеу мекемелерінен табыла бермейтін ең соңғы үлгідегі маммография аппараты, жоғары дәлдікпен зерттейтін компьютерлік томограф бар. Бұл көліктер жол талғамайды. Енді облыс орталығынан шалғай жатқан ауыл тұрғындары да сапалы медициналық тексеруден өте алады. Компьютер томографқа бару үшін аудан орталығына бару керек. Кейбір аудан орталықтан әлі компьютер томограф қойған жоқ. А бұның бәрі қол жетімді. Арнайы тізіммен графикпен осы бүкіл елді мекендерді аралайтын болады. Сол жердегі халыққа тиісті медициналық зерттеу көмектерін зерттеулер жүргізеді. Президент бастамасымен ашылған Қазақстан халқына қоры соңғы 2 жылда аймақтың денсаулық сақтау саласына 2 миллиард теңге қаржы құйды. Соның нәтижесінде қордаланған біраз мәселе шешілді. Алдағы уақытта медицинаға емес өңірдегі маңызды әлеуметтік жобаларға да қор есебінен қолдау көрсетілмек. 15 жобадан астам. Бұл енді білім саласы да бар, мына әлеуметтік саласы бар, спорт дейміз мәселесі, денсаулық мәселесі. Біз бірінші мониторинг жасап қарап, зерттеп, 10 ұсынысын қазіргі кезде таңдап, мақұлдап жатырмыз. Игі шараясында өңір медицинасының мақтанышы болған білікті маман Ерняз Омаровтың есімі ұлықталып, қалалық аурухана ауласына дәрігердің бейнесі сомдалған бюст қойылды. Бұл барша аққалатты абзал жандарға көрсетілген құрметтің шынайы белгісі. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.